Талғар ауданында мүмкіндігі шектеулі балалары бар аналарды қолдау орталығы ашылды. Мұнда жеті әйел жұмыс істеп, тиесілі нәпақасын табады, әрі өз алдына бизнес бастау жолдарын үйренеді. Талдыбұлақ ауылында ұлттық құндылықтар қоғамдық қорының бастамасымен жұмыс бастаған аталмыш әлеуметтік орталық ерекше баласы бар аналарды қоғамға бейімдеу мақсатында ашылған. Әлеуметтік кәсіпкер Зухра Серікқызының да ДЦП диагнозы қойылған бір ұлы бар. Мұнда әйелдер әртүрлі ұлттық нақыштағы тұрмыстық бұйымдарды қолдан жасап, табыс көзін айналдырып отыр. Осы заттарды біз қазақи нақышта шығаруға тырысамыз. Және де осы жердегі суреттерді де осы ерекше балалардың аналары жасайды. Мысалы, мынау кілт ілгіш қып қолдануға болады. Сонымен қатар асхана бөлмесінде андай орамалдарды ілуге қолданады. Талғар ауданында әр түрлі диагноз қойылған мүмкіндігі шектеулі балалар саны мыңнан асады. Ал олардың аналары үйде отырып, қоғамдық өмірден алшақтап қалып жататыны жасырын емес. Соның бірі Талғар қаласының тұрғыны Айнұр Кәріпбаева. Мұнда жұмыс істегелі екі айға жуықтапты. Бұл орталық бізді психологиялық тұрғыдан шыңдап, өз алдымызға кәсіп бастауға жігерлендіріп отыр дейді. Мен мысалы үйде отырдым баламен неше жыл. Қолдан домашний тапочкаларды оқимын. Басқа мамалар бар, әртүрлі заттар өздері үйден жасайды. Мына жерде біз бірлесіп барлығымыз осындай кітапшалар жасаймыз. Балалардың қолдарына, несіне, моторикасына балаларды алып салдым. Мында келіп аптасына 3 рет жұмыс жасаймыз. Келгенде де енді ол мамаларға бізде кәдімгі общение, бір-бірімізбен әңгімелесіп, сөйлесіп, жұмысымызды жасап, жасаған заттарымызды, үйден жасаған заттарымыз бар, мында жасаймыз. Соларды кішкене жасып, тиін-тебен жасауға. Бізге өте қолайлы, өйткені баламыз мүмкіндік шектеулі болған енді. Ерекше бала болған екен ол ауырып қалуы мүмкін. Түнде болсын, күндіз болсын, сол кезде звондаймыз. Зухра Серікқызы біз өсіп міне жұмысқа шыға алмай қалды, бүгін ауырып балам ауырып қалды деп. Сол кезде бұл кісі түсінікпен қарайды, сонысы жақсы. Бір айта кетері, қор төрағасы Зухра Серікқызы осыдан 3 жыл бұрын «Смарт балақай» деп аталатын дидактикалық карточкалар жобасымен мемлекеттен 3 миллион теңге шамасында грант ұтып алған. Ал бүгінде өз тәжірибесін мұндағы аналармен бөлісіп, оларды да мемлекеттік грантқа қатысуға ынталандырып отыр. Өзім 3 жыл бұрын осы грантты ұтқандықтан аналарымызға бизнес планды қалай жазу керек, сертификатты бастау бизнесті өтуге көмектесем. Және жалпы кейбір аналар қандай кәсіппен айналысатын білмейді, сол жағынан да оларға кішігірім кеңестерімді айтам. Бұл аналар нөлден бастап бизнес планды қалай жазуды үйренеді. Қазіргі таңда біз осы мемлекеттің қолдауымен 400 МРП бастау бизнес грантына осы 10 шақты анамыз қатысып, бизнес пландарын жазып жатыр. Алдағы уақытта осы кәсіптерін ашуға грантты ұтып алса, ары қарай да өзінің кәсіптерін дамытуға мүмкіндік болады. Айта кетсек, орталықта жұмыс істеп жүрген аналар тұрақты жалақы алады. Оны Талғар аудандық мансап орталығы қамтамасыз етіп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Жандос Өмірбай, Жетісу арнасы.